Қазақстан халқы тілдері мерекесіне орай студенттер жалпы халықтық диктант жазды. Мақсат мемлекеттік тілді насихаттау, практикалық тұрғыдан меңгеру, мемлекеттік тілдің беделін арттыру. Шараны облыстық білім беру басқармасы, таланттарды дамыту және қолдау орталығы мен ішкі саясат басқармасының қоғамдық келісім мемлекеттік мекемесі ұйымдастырды. Тіл ұлттың жаны. Жыл сайын ұйымдастырылатын шараға жастар белсенді атсалысты. Қатысушыларын дайындықтарына бір сағат уақыт берілді. Кейін олар тәуелсіздік басты құндылығымыз тақырыбында диктант жазды. Жоба өңірлердің барлық жерінде болып жатыр. Бізде сол Атырау облысында өткіздік. Енді 1000 бала мәдени ағартушы жобаның ең басты мақсаты этнос топтарды мектепке дейінгі балаларға, мектеп оқушыларына, жастарға, мына Қазақстан мемлекеттік тілді үйрету арқылы қоғамның негізгі болып табылатын ұлттық құндылықтарды сіңіруді, қазақстандықтың азаматтық қағидаларын қалыптастыруды көздейді деген ережеде өткізіп отырған қазақстандықтың тілдер күніне арналған жалпы қазақстандық диктант өткізілуде. Бұл шарада әрине қуантарлық жағдай, мемлекетіміз тілдің дамуына бізде өзіміздің үлесімізді қосып келе жатырмыз. Осындай шара өткізу арқылы енді тілейтінімін барлық зерк жерлестерімізге, қандастарымызға өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте демек. Ұйымдастырушылардың сөзінше диктант өткізу орны бекерден бекер таңдалған жоқ. Себебі бұл білім беру мекемесінде түрлі этнос өкілдерінің жастары білім алуда. Бұл шараның мақсаты мемлекеттік тілдің этносаралық қарым-қатынас тілі ретінде қолдау аясын кеңейту, жеке және әр осы балдардың, оқушылардың, этнос өкілдерінің жеке сауаттылығын тексеру, мемлекеттік тілдің беделін көтеру және қазақстандық бірегейлікті қалыптастыру. Енді кешеде 1-ші қыркүйек осы 21-ші жылы президентіміздің айтып кеткен сөзі бар ғой. Қазақ тіл дамыту мемлекеттік саясаттың негізгі басымдықтарының бірі болып табылады. Сондықтан да бүгін біз осы колледж, сервис колледжінде әдейілеп таңдап отырмыз. Себебі бұнда тек қазақ өкілдері емес, өзге ұлт өкілдерінің жастары өте көп. Алина Антаненко Атырау сервис колледжінің студенті. Мемлекеттік тілде судай. Қазақ тілін білу мен үшін міндет, дейді ол. Мен есімім Алина, мен 16 жастамын, Атырау сервис колледжінің оқушысымын. Қазақша мен кішкентай кезімнен білемін. Мамам қазақ, бабам украинец, ұлтым, метиска. Деп айта алады. Біз қазір енді қазақ тілінен диктант жазып жатырмыз. Қазақстанда тұратқаннан кейін қазақ тілін білуім керек біз. Емле ережесін еркін меңгеру кім-кімге де негізгі міндет. Себебі 2025 жылға дейін латын қарпіне кезең-кезеңмен көшеміз. Сондықтан сапалылық үшін жалпы халықтық диктант әлі талай өткізіледі. Айдана Жұмаберген, Атырау арнасы.